Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің келесі отырысы Қазақстанда өтеді. Алдағы жылға жоспарланған басқосу Еуразиялық экономикалық одақты құру жөндегі президентіміздің идеясының 25 жылдығына орайластырылады. Бұл туралы бүгін Санкт-Петербургте өткен жоғары Еуразиялық кеңестің отырысында мәлім болды. Жиында елбасы ұлттық мүдделерді ескеру, мұнай-газ нарығында тұрақты саясат қалыптастырусында бірқатар бастама көтерді. Рет-ретімен тілшіміз Рауан Мыңбаев баяндайды. Бұл мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың биыл Ресейге жасаған алғашқы сапары емес. Жыл басынан бері елбасы солтүстік көршіміздің Сочи, Мәскеу, Қазан қалаларында болды. Дегенмен осы жолғы Санкт-Петербург сапарының мән маңызы зор. Себебі мемлекет басшысы үшін Еуразиялық экономикалық одақтағы әріптестермен атқарылған жұмыстарды саралап, алдағы бағыт-бағдарды айқындау міндеті тұр. Жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес отырысының Санкт-Петербургте өтуі де бекер емес. Бұл шаһар Астана, Алматы, Минск, Бішкек және Мәскеу секілді интеграциялық ұйымның саяси әрі қаржылық орталығы. Негізі 18-ші ғасырда қаланған қала ауқымды жиынға тыңғылықты дайындалған. Әсіресе қауіпсіздік басты назарда. Себебі Санкт-Петербургте бұл күндері бір емес, бірнеше елдің президенттері бас қосып отыр. Биыл Еуразиялық экономикалық одаққа Ресей төрағалық етті. Сондықтан Владимир Путин әріптестерін Санкт-Петербургтегі президент кітапханасында бар сән салтанатымен қарсы алды. Армения премьер-министрінің міндетін атқарушы Никол Пашинян мен Беларусь президенті Александр Лукашенконың ізін ала қазақ көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев келді. Кейін мемлекет басшылары естелік суретке де түсіп, кеңестің кезекті отырысын бастап кетті. Алғашқы басқосу шағын құрамда өтті. В мае этого года в Астане подписаны важные соглашения с Ираном и Китаем, которые создают основу для существенного роста торгово-экономического сотрудничества с этими странами. Активно ведутся переговоры по 5 приоритетным торговым трекам. Это Сингапур, Индия, Египет, Сербия и Израиль. Это говорит о большом интересе к нашей организации, и эти соглашения будут нам всем выгодны. В этом году нами проделана действительно масштабная по своему содержанию работа. Еуразиялық экономикалық одақтың жалпы ішкі өнімі биыл 2%-ке ұлғайды. Әлемдегі интеграциялық ұйымдар көшінде 31-ші орынға көтерілді. Жаһандағы экономикалық тұрақсыздық одақ жұмысының дамуына кедергі келтірген жоқ. Мәселен, Қазақстанда Ресей, Беларусь, Армения және Қырғызстанмен бірлескен кәсіпорындар саны 10 мыңнан асты. Кеден органдарында бизнеске арналған бір терезе қағидасы жүзеге асты. Енді Қазақстан тарапынан жаңа цифрлық бастамалар қолға алынып отыр. Мәселен, одақ елдері үшін ортақ еңбек биржасы құрылатын болды. Единые технические стандарты. 80-ден аса тауар түрлеріне арналған бірыңғай техникалық стандарттар енгізілді. Цифрлық жүйелер үшін нормативтік база қалыптасты. Келер жылға арналған одақ бюджет ұлғайып отыр. Валюталық қаржылық салада әріптестік артып келеді. Сол арқылы экономикамыз долларға тәуелділігін азайтады. Шағын құрамдағы кездесуде ортақ мұнай-газ нарығын қалыптастыру мәселесі қызу талқыға түсті. Бұл бастама жүзеге асса, жалпы ішкі өнім көлемі артуы тиіс. Дегенмен мұнымен күн тәртібіндегі мәселелер толық шешімін таппайды. Соның бір парасын Беларусь президенті көтерді. Беларуське солтүстік шығыс көршімізден әкелінетін газ тарифі қымбат. 1000 текше метрге 130 доллар төлеуге мәжбүрміз. Ал Ресейде бұл көрсеткіш әлдеқайда арзан. Осындай олқылықтардың орнын толтыруға жетті деп ойлаймын. Алдағы уақытта Иранмен еркін сауда аймағын құру ісі аяқталады. Қазір тиісті құжат 5 мемлекеттің парламенттерінде қаралып жатыр. Бұдан бөлек биыл Қытаймен сауда экономикалық серіктестік орнап, арадағы алыс-берістің артуына жағдай жасалды. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ алдында тұрған негізгі мәселелер тауар тасымалы, капитал ағымы, қызметтер және жұмыс күші. Төрт бағыт бойынша да түйіні тарқамаған түйткілдер көп. В целом мы идем, я считаю, уверенными шагами к достижению наших основных целей. Свободному движению товаров, услуг, капитала и рабочей силы, о которой мы говорим на каждом заседании. Вместе с тем, нам надо приложить дополнительные усилия для обеспечения полноправного функционирования Евразес. Первое. Надо завершить работу по давно осуждаемым документам, которые направлены на обеспечение движения четырех свобод – товары, капитал, услуги, рабочие силы. Это касается в том числе соглашения о пенсионном обеспечении граждан стран Евразес. Документ будет гарантировать гражданам тот объем прав,
на пенсионное обеспечение, который предусмотрен для резидентов каждой страны. Күн тәртібіндегі мәселелер 2025 жылға дейін шешілуі қажет. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев отырысқа қатысушылар назарын осыған аударып, өзара тауар айналымындағы кедергілерді жоюға шақырды. Бұдан бөлек жиында экономиканың негізгі салаларында зәкірлік жобалардың қолға алынатыны белгілі болды. Осы мақсатта одақ болашағы үшін жүзеге асырылатын жобалар тізімі бекітілмек. Айта кетейік, кеңейтілген құрамда өткен басқосуға бақылаушы мемлекет мәртебесіне ие Молдова президенті де қатысты. Игорь Додон одақ елдерімен әріптестікті арттыруға ниеттекен жеткізіп, ұсынатын тауарлар тізімін жария етті. Еуразиялық экономикалық одақты құру бастамасы алғаш рет 1994 жылы көтерілді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев сол ұсыныстың ортаға салынып, нәтижелі жүзеге асырылуына игі ықпал еткен бірден бір тұлға. Сондықтан жоғары Еуразиялық кеңес отырысында елбасының қосқан қомақты үлесі айрықша атап өтілді. Және келер жылдың мамыр айында елімізде президент идеясының 25 жылдығына орай ұйымның кезектен тыс отырысын өткізу жөнінде ұсыныс жасалды. Бұдан бөлек одаққа төрағалық ету міндеті Арменияға тапсырылды. Рауан Мыңбаев, Әлібек Әлиев, Дулат Ентебеков, Алмасу Марғалиев, Хасан Омарқұлов, президент телерадио кешенінің көмегімен Санкт-Петербургтен. Миланда Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы министрлер кеңесінің 25-ші отырысы басталды. Оған ұйымға мүше 57 мемлекет пен 11 серіктес елдің сыртқы істер министрлері және ресми өкілдері қатысып жатыр. Италияның төрағалығымен ұйымдастырылған алқалы жиын диалог, ортақтастық, жауапкершілік тақырыбында өрбімек. Жылдағы дәстүр бойынша кеңес мүшелері жиында әлемдегі қауіпсіздік мәселесі мен дағдарыстарға төтеп беру жолдарын қарастырады. Бұдан бөлек Италияның төрағалығы кезінде атқарылған жұмыстар қорытындыланады. Министрлер кеңесінің күн тәртібінде тағы бір тақырып Керч боғазындағы жағдай. Ұйымға мүше елдің өкілдері қазіргі ахуалды талқылап, Украина мен Ресейдің ортақ мәмілеге келу жолдарын ұсынбақ. Босқындарға қатысты түйткілде саммиттің күн тәртібіндегі мәселе, айта кетерлігі, 2019 жылы Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына Словакия төрағалық етеді. Бұл ретте Словакия келер жылдың басымдықтарын жария етеді. Ал қазақстандық делегацияны сыртқы істер министрі бастап барды. Сапар барысында Қайрат Әбдірахманов Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы институты басшыларымен, сондай-ақ ұйымға мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерімен екіжақты кездесулер өткізеді. Today it's going to be another opportunity. First, бүгін Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы аймағындағы қауіпсіздік мәселесін тағы да талқылауға мүмкіндік алдық. Сондай-ақ ұйымға қатысты бірқатар шешімдер қабылдануы керек. Бұдан бөлек Албанияның болашақта ұйымға төрағалық ету мүмкіндігі қарастырылады деген үміттемін. Жалпы осы бір маңызды ұйымға қосылғалы бері біз үшін бұл алғашқы алқалы жиын болғалы тұр. Әлемнің 6 мемлекетінің 30 компаниясы елімізде баламалы қуат өндіретін кәсіпорын салады. Олар 858 мегаватт электроэнергиясын өндіруге қабілетті. Жалпы Қазақстанның жасыл энергияға көшу мүмкіндіктері қандай? Оның қарапайым халық үшін тиімділігі неде? Бүгін осы мәселелер мәжіліс қабырғасында өткен конференцияда көтерілді. Талғатбек Әбдіғожа тарқатып айтады. Баламалы энергия көздерін іздеп табуға, тұтынуға жаһан елдері жаппай бет бұрып жатыр. Оған мына сандар дәлел. 2001 жылы жасыл энергияны дамыту саласына дүние жүзі бойынша 61 миллиард ақш доллары жұмсалған. Ал 2017-де ол 350 миллиард доллардан асып кетті. Өйткені энергия көзі қазба байлықтарына тәуелді емес, яғни сарқылмайды. Екіншіден экологиялық таза. Үрдістен Қазақстанда кеш қалған жоқ. Арнайы заң қабылдады, жоспар құрды. Қазақстанда инвесторларға жағдай жасалуда. Ең бастысы, қазіргі жағдайда біз бірнеше этаптан өттік. 2017 жылдан бастап, қазір аукцион ретінде біз жаңағы жобаларды таңдап аламыз. Бұл аукциондық жүйе бізге сол жаңартылатын энергетиканың бағасын төмендетуге жағдай жасайды. Әрине, инвесторлардың қызығушылығын туғызуда. Осы салаға соңғы уақытта 1 миллиард доллар астам инвестор келіп түсті. Бүгінде елімізде жаңартылған энергия өндіретін 67 станция жұмыс істейді. Олардан шамамен 530 мегаватт электр қуат өндіріледі. Бұл еліміздегі электр энергиясының 1.1%-ына тең. Ал 2020 жылы баламалы қуаттың үлесі 3%-ке, 2030-да 10%, 2050 жылы 50%-ке жеткізу жоспарланған. Жасыл экономикаға көшуге еліміздің әрбір тұрғыны үлесін қосып, тіпті одан пайда табуына мүмкіндік бар. Қазіргі заңда бар, жалпы 5 киловаттық сондай жаңартылатын энергия көздерін қойғанда,
бірақ қазақстандық шығарылғанда, біз мына білесіздер, мына Қазатомпромның сондай жобасы бар, онда бюджеттен 50% субсидия беріледі. Мысал ретінде үйге қойсаңыз, сосын 100 киловатт потребляете десіз, да, тұтынасыз, а сіздің установкаңыз 150 киловатт электроэнергия беріп тұрса, 100 киловаттын өзіңіз аласыз да, сіз 50 киловатты системаға сата аласыз. Мамандардың айтуынша, елімізде күн, жел және су электр станцияларын салуға ниеттілер саны жетерлік. Дегенмен әзірге биогаз арқылы қуат өндіруге қызығушылық білдіргендер аз. Сондықтан жиында келер жылдан бастап осы салаға келген инвесторларға қойылатын талапты жеңілдету туралы ұсыныстар айтылды. Талғатбек Абдығожаев, Әнуар Тәуекелов, хабар 24, Астана. Үш бірдей облыстың лауазымды тұлғалары паралды деген күдікпен ұсталды. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі мәлімдеді. Жанна Бастарованың айтуынша, оның бірі Ішкі істер министрлігі қылмыстық атқару жүйесі комитетінің УК-161-11 мекемесі басшысының орынбасары. Бұдан бөлек Атырау облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің тергеу изоляторы басшысының міндетін атқарушы қызметкер де тұтқындалды. Күдікті сотталушыны өзге мекемеге ауыстырмау үшін одан жүйелі түрде пара алып отырған. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысы қылмыстық атқару жүйесі департаментінің бөлім басшысы да пара алды деген күдікпен ұсталған. Ақмола облысында да мемлекеттік қызметкердің пара алғандығы анықталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының Ақмола облысы бойынша департаментімен облыстық туризм басқармасының басшысына қатысты қылмыстық іс жүргізілуде. Ол 2018 жылы жылғы қарашада жалған есептен шығару актілерін жасау арқылы кәде сыйлық өнімдерін сатып алуға бөлінген жалпы сомасы 8,5 миллион теңге бюджет қаражатын жымқыру бойынша күдіктелуде. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Қарағанды облысының білім ошақтарына тексеріс жүргізген прокурорлар да біраз балықтың бетін ашты. Жергілікті колледждің ұстазы психиатрлық диспансерде есепте тұрғанына қарамастан студенттерге сабақ беріп келген. Тағы бір мұғалім жасөспірімге зәбір көрсеткен үшін бұған дейін де сотты болыпты. Қазір бұл мамандар жұмыстан шеттетіліп тергеу басталды. Бұған қоса кейбір білім ошақтарында студенттер стипендиядан қағылған және өндірістік тәжірибеден өтудің талаптары сақталмаған. Сондай қадағалаушы орган соңғы 3 жыл ішінде мамандарды даярлауға бөлінген бюджет қаражатының да бейберекет жұмсалғандығын анықтады. Тексеріс нәтижесінде мемлекеттік тапсырыс аясында оқытылған адамдардың санын артық көрсету, оқыту барысында қарастырылмаған шығындарды төлеу, сонымен қатар жоғарыдан кейінгі білім алу, студенттерді қабылдау және оқыту тәртібін сақтамау түріндегі бұзушылықтар анықталды. Тексерудің нәтижесінде мемлекеттік кірісіне 89 миллион теңгеден астам сома өндіріліп, кінәлі 74 тұлға жауапкершілікке, оның ішінде біреуі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Елімізде 90 мың студент жатақханаға мұқтаж. Оларды уақытша панамен қамту үшін жер-жерде студенттер үйін салу керек. Күрбелі мәселені шешудің бір жолын парламент мәжілісі әлеуметтік мәдени даму комитетінің мүшесі Әбдіманап Бектұрғанов ұсынды. Оның айтуынша, жоғары оқу орындары мен колледждерге қол жетімді несие беру керек. Сол кезде оқу орындары құрылысты өздері ақ жүргізуге мүмкіндік алады. Банк бойынша кіші жеңілдіктер өткізілетін болса, мына инвесторге де, мына жоғарғы оқу орындарының өзінің жерін инвесторге берсе, инвесторлерді кіші қызығушылық жасайды. Себебі мына салынған жатақханалардың барлығы мемлекеттік жекешелік әріптестік негізінде салынады да, жаңа бізде бір койка месте дейді. Бір койка месте бір жылда қазір, жаңағы қазір 293 мың теңге беріліп отырады. Сонда 293 мың теңге 8 жыл бойы бір 2 миллион 300 мыңдай ақша береді 8 жылдың ішінде. Сонда жыл сайын егер сол жатақханаларда балалар жаңа студенттер жататын болса, әр месте оны қаржыландыратын болады. Мемлекет басшысы бес әлеуметтік бастамасында 2018-2019 оқу жылында қосымша 20 мың грант бөлуді тапсырды. Тиісінше жатақханалар қажет. Бұл бағыттағы жұмыстар басталды. Барлық нормативтік актілер қабылданып, қаржыландыру мәселесі реттелді. Келісімге сәйкес жоғары оқу орындары тапсырыс беру арқылы жатақханаларды жекеменшік компанияларға салдыртады. Ал білім және ғылым министрлігі әрбір орынға субсидия беру арқылы құрылыстың шығындарын біртіндеп қайтарады. Қазір ел ішінде 530 мыңнан астам студент бар.
90 мыңы жатақынаға мұқтаж. Бұл мәселе алдағы 4 жылда шешім табады. Себебі елбасы 2022 жылға дейін қосымша 75 мың орындық жатақыналар салуды міндеттеген еді. Оралда 9 қабатты үйдің қабырғасы қағайырлығалы тұр. Жарық шақ пайда болғалы тұрғындарда зәре жоқ. Зәулім үй аяқ асты опырлық құласа, далаға шығып үлгер алмай қалам ба деген үрей басым. Ал мамандар, егер үй жамап жасқап жөндеуге келетін болса, тұрғындар саланы жаңғырту бағдарламасына қатысуы тиіс деген пікірде. Көңіл күпті тұрғындармен сол өңірдегі тілшіміз кездесіп қайтты. Тоғызыншы қабатта тұратын Тамара Кождарова қабырғадағы жарықты жыл сайын жамап жасқап келе жатқанын айтады. 37 жыл бұрын осы үйге алғаш қоныстанған тұрғындардың бірі қазір бұл үйде тұру қауіпті деген пікірде. На данный момент уже наступила опасность. Қазір бұл үйде тұру өте қауіпті деп ойлаймыз. Ұйықтап жатқанда үйіміз опырылып құласа не болмақ? Оның үстіне жедел саты да жұмыс істемей тұр. Жоғарғы қабаттарға шығу қиын. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары арнайы сараптама жасалуы тиіс деп санайды. Қорытынды жасалмай тұрып, үйді апатты деп тану мүмкін емес дейді олар. Арнайы аккредиттелген лицензия бар мекемелерге жол үшін тұрғындар пәтерлік кооперативімен бірлесіп шешім шығарып, қаражат жағынан тұрғындар өздері жолу керек. Күрделі жөндеу керек десе, қандай да болмаса, бізде өзіңіз білесіз, мемлекеттік бағдарлама бар. Тұрғын үйді жаңғырту. Сол бағдарламамен күрделі жөндеу жасауға болады, қайтарымды қаражат арқылы. Көпқабатты үйдің техникалық мүмкіндігін тексеру мақсатында құрылған комиссия үйдің жағдайын бақылап отыратын арнайы құрылғылар орнатты. Егер қабырғадағы жарық ұлғаятын болса, үйді күрделі жөндеу жөнінде немесе апатты деп тану туралы шешім шығарылмақ. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Газизов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Ал Қостанайда тұрғындары жыл соңында қоныс тойын тойлаймыз деп буынып түйініп дайын отырған үй бұзылып жатыр. Жазда 60 пәтерлі 5 қабатты жаңа тұрғын үйдің қабырғасы сыр берген еді. Техникалық тексеріс нәтижесінде нысанның қауіпті екені анықталып тұруға жарамсыз болып шықты. Бүгін қабырғасы сөгілген үйді сүру жұмыстары басталды. Көп қабатты баспана юбилейный шағын ауданында мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасымен салынған. Нысанды тұрғызуға облыстық қазынадан 290 миллион теңге қарастырылды. Жоспар бойынша жыл соңында үй қоныс тойын тойлаушылармен толығып пайдалануға берілуі тиіс еді. Алайда мұнда бұзу жұмыстары басталған. Мына кірпіштен қаланған қабырғалар үйдің төбесінен шыққан құрылыс материалдары. Олар мамыр айында бой көтерген, аларға 2 ай салып үй қирай бастады. Комиссияның ұйғарымен баспана бұзылатын болып шешілді. Құрылыс тоқтатылған кезде нысанда ішкерлеу жұмыстары қызып тұрған, бөлмедендері тегістеліп, кафельдер төселе бастады. Жазда үйдің қабырғасы сөгілгенде мердігерлер жер асты суының көтерілуі ірге тастың босауына себеп болды деген уәж айтқан. Вода слишком высоко поднялась. Жер асты сулары көтеріліп жатыр. Осы ауданда құрылыс қарқын алғаннан кейін судың тез көтерілгенін байқадық. Топырақ жібіп үйдің ірге тасы сыр берді. Біз барлық жұмысты өндіріс жобасына сай жасадық. Ешқандай талап бұзушылық болған жоқ. Тұрғын үйді тұрғызған мердігер компания бұзу жұмыстарын өз есебінен атқаруда. Құрылысшыдан 290 миллион теңгені өндіріп алу бойынша сотқа арыз жолданған. Қостанай облыстық экономикалық сотына 2 арыз берілген, жаңағы мердігерлік компаниядан қаражатты қайтарып алуға байланысты. Қазір сот процесі біткен жоқ, жалғасуда. Жалпы осы юбилейный шағын ауданында 3 жылдың ішінде 47 көп қабатты үй салу көзделген. Ал нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасы бойынша биыл 290 мыңнан астам шаршы метр баспана халық игілігіне берілді. Данияр Сұлтанұлы, Сергей Трахтенберг, Қостанай, хабар 24. Петропавл қаласында мейрамхана өртенді. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша тілсіз жау кешкі 5-те шамасында тұтанған. Алдымен ғимараттың шатырынан от білінген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Ғимараттағы адамдар сыртқа уақытында шығып үлгерді. Қызыл жалынмен күреске 10-нан астам арнайы техника мен 115 өрт сөндіруші жұмылдырылды. Әзірге өрттің нақты себебі белгісіз. Өрт сөндіруге ғимараттың металл шатыры кедергі келтіріп жатыр. Оған су тиіп, үсті тайғанақ, сондықтан оттың ошағына жақындай алмай тұрмыз. Төбесін ашу керек.
Елімізде донорлықты қолға алмасақ, трансплантологияның болашағы болыңғыр. Бақилық болған адамдардың мүшесін алуға қарсы жандар көп. Ал қоғамда түсіндіру жұмыстары жеткіліксіз. Сала мамандар осылай дейді. Ақтөбеде өткен аймақтық конференцияда мәйіт донорлығын дамыту және үйлестіру мәселесі көтерілді. Осыдан 13 жыл бұрын қабылданған заң бойынша қайтыс болған адамның дене мүшесін туыстарының рұқсатын салуға болады. Тек ағзасында инфекция болмау тиіс. Дегенмен дәрігерлер қолданыстағы заңға өзгеріс қажет, яғни инфекция жұққан органдарды трансплантациялауға болады деп отыр. Жалпы елімізде 2000-нан астам адамның бүйрегін, 450 сырқаттың бауырын, 150 науқастың жүрегін ауыстыру керек. Ақтөбенің өз басында 2014 жылдан бері 50 ағза алмастыру операциясы жасалған. Бізге донорлық орган тапшы. Соның ішінде мәйіттің органдары тапшы. Неге? Мысалы, 100 мәйіттің ішінен 30% ағзасы трансплантация жасауға жарамды. 70%-ке жарамсыз. Биыл 42 мәйіт, мысалы, зерттеліп алынса, оның тек қана 9-ның органдары алынды. Қалғанынікі алынған жоқ. Өйткені инфекция бар. Соның ішінде мына вирусный гепатит Б дейміз, С дейміз. Дамыған елдердің тәжірибелерінде ондай органдарды алынады. Сондықтан біз заңға енгіземіз. Осындай органдарды алуға болады, бірақ оны осындай аурумен ауырған адамдарға пересадка жасаймыз. Тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген қыз-келіншектердің жайы бүгін Астанада халықаралық деңгейде талқыға түсті. АҚШ, Германия, Австрия және Италия елдерінің сарапшылары бас шаһарымызда бас қосып, қоғамда белең алған проблеманы шешу жолдарын қарастырды. Тілшіміз Айнұр Ақылбайқызы жиында айтылған ұсыныстар жөнінде кеңірек баяндайды. Бұл әйелдердің басым бөлігі жылдар бойы жақын адамынан қиянат көріп, азапқа үнсіз көніп келген. Отбасының қадырын қашырған орынсыз жанжалдардан шаршаған аналар осындай дағдарыс орталықтарын паналауға мәжбүр. Астанадағы дағдарыс мекемесіне жыл басынан бері 250-ден астам адам көмек іздеп келген. Олардың басым бөлігі Түркістан облысының тұрғындары. 23,5% астаналықтар. Қалғандары солтүстік, шығыс және батыс Қазақстан облыстарының азаматшалары. Көбіне олар физикалық және экономикалық зорлық-зомбылыққа шалдығады. Сонымен қатар психологиялық және жыныстық сипаттағы жағдайлар да жиі кездеседі. Қазір бұл бүлдіршіндердің аналары жұмыста. Осы аралықта оларға білікті тәрбиешілер қарайласады. Мұнда барлық жағдай жасалған. Ойын бөлмесінен бөлек оқыту бағдарламасы да жүргізіледі. Астанадағы дағдарыс орталығы осыдан 5 жыл бұрын ашылған. Бүгінде барлығы 1000-нан астам адамға көмек көрсетілді. Келіп түскен күннен бастап ол жаңа психологиялық көмек көрсетілу. Арнайы біздің психолог мамандарымыз бар, үлкендерге және балаларға арналған. Олар жаңағы өздерінің күйзелістен шығу нәтижесін және қандай жағдайға тап болды, сол мәселені бірінші қарастырылып, одан кейінгі жағдай жаңағы ол жаңа біздің ішкі істер қызметкерлік органдарының мамандарымен бірлесе отырып, тағы да жаңағы күш көрсетілген агрессормен жұмыс жасауы бар. Сонымен қатар біздің заңгер мамандарымыз бар. Ол кісілердің жаңағы ажырасу процесі болсын, болмаса да тағы басқа бір заң жүзінде қаралатын мәселелеріне көмек беріледі. Қай елде болмасын, тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі өзекті. Осыған орай бүгін Астанада шетел сарапшылары бас қосып, қатыгез әрекеттердің алдын алу төңірегінде ой бөлісті. Егер де әйелге қатысы, әйелге болсын, отбасы бір мүшесіне, егер де отбасы тұрмыстық қатынастар саласында құқық бұзушылық жасалатын болса, отбасында ол әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-ші бабымен әкімшілік сотқа алып барады. Ол жерге барғанда, егер де жәбірленуші тарап, егер де өзі кешірім берсе, екі жақтың келісімі бойынша іс тоқтатылады. Ол келесіде қайталанбайтынына ешкім кепілдік бере алмайды. Осындай жағдайлардың көбейіп кеткендігі сондай, істердің көбісі бүгінгі күнде 80% екі жақтың келісімі бойынша іс тоқтатылып, яғни құқық бұзушылар жазасыз қалып жатыр. Осыған орай тәртіп сақшылары әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске өзгерістер енгізуді ұсынып отыр. Ендігі ретте кешірімді жәбірленуші емес, соттың шешіміне қалдырған жөн дейді мамандар.
В первую очередь надо работать на отношениях между мужчиной и женщиной. Ең алдымен әйелдер мен ерлердің қарым-қатынасы бағытында жұмыс істеу керек. Тараптар арасындағы сыйластықты дамытуға баса назар аударған жөн. Гендерлік тәрбиені мектептен бастау қажет. Тіпті осы бағытта арнайы пән өткізуге болады. Қазақстанда әзірге мұндай жобалар жоқ. Сондықтан Скандинавия елдерінің тәжірибесіне көз жүгіртіп, үздік бастамаларын қолданысқа енгізу керек. Бүгінде елімізде 31 дағдарыс орталығы болса, олардың 23-і баспанамен қамтылған. Жыл сайын зорлық-зомбылық құрбандары көбейіп келеді. Сол себепті бұл бағытта нақты жобаларды дереу қолға алған жөн дейді сала мамандары. Айнұр Ақылбайқызы, Азамат Сәметов, Хабар 24, Астана. Петропавлда 50 заманауи үлгідегі аялдама павильон орнатылды. Сосын қалада тақырыптық жолаушылар тұрақтары ашылды. Солардың бірі кітап ретінде салынған. Биыл облыс орталығы кең көлемде абаттандырылды, 10 көше жөнделді, жолдың жиектері ауыстырылды, жаяу жүргіншілер жолақтары да жаңарды. Жасыл толқынды құрылғылы 17 бағдаршам қойылды. 9 көшеде 2000-нан астам энергоүнемдегі жарықшам тартылды. Сонымен қатар қала келбетін мүсіндік композициялар көркейтті. Биыл көп қабатты тұрғын үйлердің аулалары да ажырланып қалды. Жүсегіз аулада жол жөнделді. Бұл мақсаттарға бюджеттен 570 миллион теңге бөлінген болатын. Бұдан бөлек аулаларға жаңа футбол алаңдары мен балалар айланқайлары қойылды. Қан сонорда бүркітші шығаданға, тастан түлкі табылар аңдығанға. Бүгін Алматы облысы Жамбыл аудандағы Көкбастау ат шабарында құсбегілердің саят 2018 атты халықаралық жарыс аяқталды. Оған еліміздің бүркітшілерімен қатар Монголия, Ресей, Италия, Испания мен Венгриядан да құсбегілер қатысты. Қанатыға тайған балапан бүркітпен ұшқыр қашқалардың аңға түсуін тілшіміз Алмас Сәдуақаста тамашалап қайтты. Саятшылық ежелдің көшпенді халықтың ұлттық салты. Бүгінде ол ұлттық спорт түрі саналады. Биылғы айтулы шараға еліміздің 10 облысынан және шетелден 60-қа жуық құсбегі келді. Олар қаршыға итілігімен қыран бүркіттерінің бабын сынап көрді. Көпшілікке қаршығалардың көгершіндерге түскені қызық болғанын көрдік. Шешушісіндағы бәсекеде қаршығалар бір-біріне дес бермеді. Дегенмен жеңімпаз біреу ақ. Табиғатты қаршығаның негізгі жемі қоян, кептер, қырғауыл мен кекілік сияқты аңқұстар. Бүгінгі жарыста мына көкдауыл атты қаршыға қоянға да түсті, кептерді де алды. Сөйтіп жарыстың бас жүлдесін жеңіп алды. Дулат әбен құсбегілер отбасының кенжесі, бұл дәстүр атадан балаға жалғасып келеді. Жарысқа ақбалаға атты бір жастағы балапан бүркітін алғаш қосып отыр. Оны былтыр жазда Алатау бөктеріндегі Бақай тау ұзындағы ұядан алыпты. Сөйтіп мәпелеп қанатын қатайтып өсірген. Үйреткенде оны ең басында оған төрт бұрышты ішінде еркін жүралатындай бір қорғаныш жасайды. Қаш кетпес үшін, бүркіт кет қалмас үшін жасағасын оған күнделікті ет беру керек. Мынаның бәрі қап қара болып аяғы сарғаяды, аяғын бәрі әйбат болып өседі. Ұлттық дәстүр ұлықталған жарыста Италия мен Испаниядан келген қонақтар да қырандардың бабын байқап көрді. Ең қызықты бәсеке бүркіттердің түлкімен қарсы қалуында болды. Бұл сында Шығыс Қазақстан облысынан келген Өмірбек Нұғыманның бүркіті түлкіге мүдірмей түсіп, жарыстың бас жүлдесін иесінің қанжығасына байлады. Жүлделі құсбегілердің барлығы арнайы диплом алып, ақшалай сыйлықпен марапатталды. Шара соңында ұлттық әндер әуелеп, ел рухын асқақтатқан жыр оқылды. Мен қазақпын, ас беріп ат жаптырған, бие байлап төскейді қой бақтырған, көк тәңірісі қыранды қол құйретіп, жер тағысы түлкімен ойнаттырған. Мен қазақпын, ақ жүрек аңқылдаған, көңілі жомарт, ниет ақ сарқылмаған, жер бетіне тарыдай шашылсам да, даламдай сақтап келдім, даңқымдаман. Алмас Садуақас, Ерлан Абжанов, Хабар 24, Алматы облысынан. Форте трио ұжымы Қытай ұлттық музыка залында концерт берді. Елорданың 20 жылдығына арналған шара Астана Бейжің достық көпірі деп аталған. Қытайлық көрермендер скрипка, виолончель және фортепианосында классикалық музыкалық аспаптардың үйлесімдерін тыңдап, қазақстандықтардың өнеріне тәнті болды. Өнерпаздар да бұл кешке тыңғылықты дайындалған. Бейжіңдегі бағдарламасында бароккодан джазға дейінгі түрлі стильдегі туындылар бар. Музыканттар қазақстандық сазгерлердің шығармаларын мен халық әндерінде нақышына келтіріп орындады. Әсіресе жас композитор Арман Жайымның көрғұлы триосы көпшіліктің көңілінен шықты. Форте трио ұжымы 1997-нің 7-сі Шанхайда концерт береді.
Астана Бейжің достық көпірі деп аталған бұл кештен алған әсерім ерекше. Әлемдік классикадан джазға дейінгі туындыларды тыңдадық. Қазақстан өнерпаздарына тәнті болдым. Осындай концерттер, мәдени шаралар халықтар достығын арттыра түседі. Нағыз достық көпірі өнер. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.